Күрең айғырдың шыңғырған дауысы әлі құлағымнан кетпейді. Қытайдағы Тарбағатай, Шағантоғай аталатын үлкен ауданы кезінде атақты бай Баспай Шолақ мекендеген әйгілі өңір. Сол өңірде өткен ғасырдың 50-жылдарында ел есінен әлі күнге дейін өшпей келе жатқан сұмдық бір оқиға болыпты. Бұл оқиғаны 2-3 жылдан бері 4-5 адамнан естідім. Айтушылардың әңгіме шашағын әртүрлі шығарып айтатыны болмаса, негізінен бір жүлге ұқсас деуге болады. Аз күннің алдында жасы 70-тен асқан кәрі құлақ ақсақалдан тағы да естідім. Сосын қой, өмірін жартылап, ақыретін ғана уайым қып жүрген бұ кісі өтірік айта қоймас, жазайын дедім. Шаған тоғайдың түгін тартса май шығатын түңгелі жайлауына төрт түлігін төңкеріп тастап, кереге жайдырмас шалғынына бие бау қаққызып, ақсақалдар алты қанат ақордаға ырғалып кірер. Шанағы тошын қоңыр домбырадан күрп-күрп күй сауып, ара кідік кідірте тұрып, әңгімесін әрі қарай тайпалтар. Қазір айтсаң, ертегідей естілер. Берекелі бір заман екен-ау ол. Сол ауылға 3 салт атты келеді. Мал дәрігерлері екен. 2 қытай, 1 қазақ. Ол кезде Шыңжаңға қытайлардың енді келіп жатқан кезі. Мал атаулыны Шыңжаңға келгенде көріп, үкімет тапсырмасы бойынша осы мал дәрігерлік мамандықты оқыған 2 қытайға қасындағы қазақ тілмаш және мал танытушы болып қызмет етеді екен. Жоғалған биенің ішінде кеткен құлынды ізінен танитын қазақтың төрт түлік жайындағы әңгімесі ортайған ба, дастархан басында текті жануар жылқы туралы айтылып, айғырдың өз жатырына шаппайтыны жайлы сөз болады. Мұны естіген ана екеуі тым асырып жібердіңдер, мүмкін емес деп бастарын шайқап сенбейді. Оны аз десең, өз белінен болған байталды үйірінен қуып шығарып тастайды. Өз баласына мүлде шаппайды. Ол байталды басқа үйірге қосу арқылы ғана құлындатамыз деп, пәлен мың жылдық тарихқа аян дүниені мыналарға түсіндіре алмай дығырлары құриды. Ол екеуі де ерегесіп алған, дау аяғы бізді мазақ етіп, әдейі айтып отырсыңдар дегенге саяды. Сөйтіп, құдай-ау, мал дәрігер екеу айғырдың өз енесіне шаппайтынын білмейді екен. Бетім-ау, мал дәрігер екеу айғырдың өз енесіне шаппайтынын білмейді екен деген кешкі жаңалық ақбоз үйдің киіз есігінен атылып шығып, ауыл-ауылды аралай жүгіреді. Әлгі екеуі толық иланып кетпесе де, айтушылар сөздерін соншалық сенімділікпен айтқандарына қарап ойланып қалса керек. Әуестіктері қозады. Ертесі сынап көрсек деп тілмаштың мазасын алады. Ондай сынақты ақсақалдар естісе, айналасын түйе тарпығандай қылатынын айтқан тілмаш жігіт азар да безер болады. Бірақ ана екеуі де қоймайды. Онда бізге өтірік айттыңдар деп дауды қайта басынан бастайды. Ақыры тілмаш жігіт ауылдан алыстау, өрістен жылқы қамап ұстауға арнап қаланған жартас түбіндегі тас қораға есік пен төрдей күрең айғырды арқыратып алып қалады да, қасына өзге үйірдегі өз енесін әкеліп қосады. Ал аңдыңдар дейді де, тілмаш өзі ауылға кетіп қалады. Қасында айғыр қамасуға келген 2-3 жас жігіт бар. Ана екеуі қалады аңдып. Мүмкін емес қой, айғыр өз үйірін, бие өз үйірін іздеп екі жаққа қарап кісінейді де тұрады. Ал бұлар жаздық ұзақ күнінде жата-жата жалығады. Айғыр қамасуға келген жас жігіттердің бірінің әжептәуір қытайшасы бар екен. Енді ақылдаса келіп, бұлар басқа малға көшеді. Осыдан кейін бүкіл Шаған тоғайды, жалғыз Шаған тоғайды ғана емес-ау, бүкіл Тарбағатайды орнынан төк тұрғызған сұмдық оқиға болады. Бұл оқиғадан кейін әлгі екі дәрігер Тарбағатайдан аластатылып, айғыр қамасуға барған жас жігіттердің арқасын ауыл үлкендерінің өткір қамшылары осып-осып түседі. Ең ауыры, алдын өзінен жас түгілі, өзінен үлкендері кесіп өтпейтін, елге сыйлы Кітапбай ақсақал жылапты. Ол деген үлкен оқиға. Бауыр еті баласы дүниеден өткенде көзіне жас алмай, жылаған елді өзі бекіткен діні берік, айтқан сөзі ауруды орнынан тұрғызардай адуынды адам екен. Сол кісі жылапты. Сол жылау аңыз боп таралып, ел ішін онан сайын дүрліктіріп, адуынды жігіттердің ашуын асқындырып жіберіпті. Күн ұзақ ойлағандарын орындата алмаған соң жігіттер биені шідерлеп қойып, айғырды жетелеп әкеліп, қойт-қойттайды. Шаптыра алмайды. Айғыр тік секіріп, кері қашады. Бие болса осқырынып шідерді тыпырлайды. Осылай сағаттап әлекке түскен соң дәрігердің ойына онан да мықты амал түседі. Қанжығада жүрген мал дәрігерлік қоржынынан қоздырғыш укол алып шығады да айғырға егіп жібереді. Айғыр айнала шауып, оқыранып биеге жетіп келеді де жалт беріп тік шапшып кісінейді. Ойларындағыны орындатпай тынбауға әбден бекіп алған жігіттер енді жағаласып жүріп айғырдың көзін таңады. Ноқтаға қосып байлаған дастархандай шүберекпен шандып тұрып байлайды. Салған укол бойына әбден тарап, шыдас бермеген, көзі тас қараңғы таңылған хайуан жанасып тұрған өз енесіне алдыңғы екі аяғын артып жібереді ғой. Өз құлыны күрең айғыр оқыранып кеп аяқ салғанда боз бие шыңғырады. Темір шідермен үш аяқтап шідерленген боз бие шығынып кеп тұмсығымен жер тірей құлайды. Өзін туған биеге артылмайтыны қаны деп аналар мәз болысып айғырдың көзін таңған шүберекті шешеді. Сол-ақ екен, тыпырлап жатқан биеге бір қарап, кісінеп жіберген күрең айғыр әдетте жылқы секіре алмайтын тас қораның қабырғасынан сыртқа бір-ақ атылады. Кісінеп барып жатып шыңғырады, шыңғырып бара жатып кісінейді. Ол дауысты тұтас ауыл естиді, ал күрең айғырдың ендігі оқиғасын қымыздан келе жатқан шалдар көреді. Орқаш-орқаш Тарбағатай тауларының бір қуысында жайлап бара жатқан ел ғой бұл. Қымыздан келе жатқан шалдар айғырдың шыңғырған даусын естіп, қап қасқыр шапты ма деп елеңдесіп, үйіріліп тұра қалған ілкі сәтте тап қарсы беттеріндегі биік құздың басынан шыңғырып кеп, шыңырауға бір-ақ атылады күрең айғыр. Шыңғырып құлап келе жатады күрең айғыр. Шыңғырып кеп, құз етегіндегі түйе қорымға дал болып түседі, дал болып. Бір сұмдықтың болғанын сезген шалдардың жартысы күрең айғырдың қасында қалып, қалғаны айғыр келген жаққа шаба жөнеледі. Сөйтсе, аналар тұр ыржалақтап, мойнын түйеше жерге төсеп боз бие жатыр. Айғырдың құлағанын қайдан білсін? Біреуі болған жайды айтпақ болып укол салдық, боз биеге шаптырдық дей бергенде, ақырып келген ақсақалдың қолындағы 6 таспа бұзау түс, сарала қамшы арқасын осып-осып өтеді. Тас қораның маңайы айқай-шу, алдарына салып ауылға айдап әкеледі. Боз бие болса сол жақтан орнынан тұрмапты. Бір тал шөп, бір тамшы су татпай жатып тулаққа айналыпты жануар. Күрең айғырдың құздан құлағанын көзімен көрген Кітапбай ақсақал ас ішпей ары қарап жатып қалыпты. Малдың күйігінен емес, обалынан. Әйтпесе күрең айғыр өзінікіне де жақын ағайын тумасынікі де емес. Қаймана бір қазақтың жылқысы екен. Бірақ Тарбағатай бетін ағаланған не бір жүйрік осы күрең айғырдың тұқымы дейді. Күрең айғырдың таң атқанша шабуылдаған үйірлі қасқырға бір құлын бермей, өз үйірін тар қысаңнан аман алып шыққаны жайлы әңгіме жылқышылардың баяғыдан сүйсініп айтатын әңгімесі екен. Осы күрең айғырдың оқиғасынан кейін, күрең айғырдың ызасынан кейін сол ауылдың адамдары бертінгі 80-ші жылдарға дейін ешбір қытайды ауылға кіргізбеген дейді осы әңгімені айтушылар. Маңайындағы ауылдың бәрінде қытай бар. Тек осы ауылда ғана бірде-бір қытай жоқ. Тек қана қазақтар отыратындықтан жақын ауылдар арасында мұсылман ауылы аталған кезі де болған екен. Ал айғыр құлаған құс, күрең айғыр шыңғырып кеп құлаған құс, айғыр құлаған. Сол айғырдың шыңғырған дауысы әлі құлағымнан кетпейді деп отыратын 70-тен асқан әке мына деп 70-тен ақсаған ақсақал күрсініп қояды. Шеке түсі шып-шып тершіп кетіпті. Текті жануар-ай десейші. Авторы Ұларбек Нұрғалымұлы. Айғыр құлаған.